Депутаттар Алматы облысында қарақшылардың қолынан қаза тапқан үш ағайындының жетім-жесіріне қаржылай көмек беруді талап етті. Алайда ақшаны кімнен қалай алатыны әзірге белгісіз. 8 бала жетім қалды деді. Енді бұлардың арғы күн көрісіне жан-жақты көмек көрсету оған ықпалшы біздің міндетіміз деп ойлаймын. Керек болатын болса, бұған байланысты кейбір азаматтар тартуды, жанашыр азаматтар бар ғой, спонсорлар. Демеушілер тартып осы отбасының бір қайғысын азда болса азайтуға ықпал етуді біз міндетіміз деп ойлаймыз. Бекболат Тілеухан мар ұрлағандарға жазаны қатайтуды да ұсынды. Тіпті ол үшін арнайы заң әзірлеу қажет. Өйткені жұрттың жылдар бойы жиған түлігінің табан асты қолды болуы ауылдағы шаруаларға жасалған үлкен қиянат, дейді депутат. Сондықтан ішкі істер министрінен еліміздегі мал ұрлығының алдын алу үшін шұғыл шара қолдануды талап етті. Естеріңізге салсақ, өткен аптада Алматы облысында тұратын Жарқынбек, Қадылбек, Мұқият есімді үш ағайынды Ұзынағаштағы мал базарына 40 бас сиыр сатуға шығып, ұшты-күйлі жоғалып кеткен болатын. Кейін олардың жанған көліктері артынан қараусыз қалған қорадан мәйіттер табылды. Әзірге осы қылмысқа қатысы бар екі адам ұсталып, тергеушілер алдында жауап беріп жатыр.